Қолма-қол ақша салу, депозитті толықтыру, несиені өтеу, валюта айырбастау, ұялы байланыс пен коммуналдық қызметтерді төлеу. Осы сияқты біраз шаруаларыңызды кеш-ин функциясы атқаруға болады. Сондай-ақ төлем терминалдары пин-кодты өзгертуге және бұғаттауға мүмкіндік береді. Ең бастысы, қажетті операцияны жүзеге асыру үшін кезек күтудің қажеті жоқ. Тек банкоматтардың тілін жақсы түсінсеңіз болғаны. Сонымен қатар кеш-инге ақша салу ережелерін де біліп жүрген абзал. Енгізілетін купюралар саны банкоматтарда 100 данадан, ал карточкалық терминалдарда бір купюрадан артық болмауы тиіс. Ақшаңыз мыжылған, немесе бұрыштары майысқан, жыртылған болса, онда банкомат оны қабылдамайды. Онда арнайы механизм орналасқан. Сол механизм арқылы ол ақшаны кері қайтаруға тырысады. Мұндай жағдайда ақша сіздің шотыңызға түспейді. Сыртқада шықпай банкоматта қыстырылып қалу әбден мүмкін. Мұндай кезде уайымға салынудың қажеті жоқ. Жақын маңда орналасқан банк бөлімшесіне барып, жағдайыңызды айтыңыз. Кешиннің тағы бір кемшін тұсы, сіз ақша салып жатқанда банкомат аяғасынан істен шығуы мүмкін. Ондай кезде дереу жақын маңдағы банк бөлімшесіне барып, өтініш жазуыңыз керек. Банк қызметкерлері сізге қол ұшын беруге міндетті. Банк должен тут же реагировать. Банк сізге бірден қызмет көрсету керек. Электронды журналдарын атқарып, қаражатыңызды қайтарып беру тиіс. Тағы бір айта кететін жайт, банкомат бір транзакцияда 20-ден 100-ге дейінгі құнды қағазды қабылдай алады. Бүгінде кеш-ин функциясы Қазақстанда 9 банкте бар. Десек те, елімізде қызметтің бұл жаңа түрін қолдану әлі де жоғары деңгейде емес. Мұны адамдардың психологиялық тұрғыда темір кассирге аса сене бермейтіндігімен байланыстыруға болады.